Уралда қауіпсіз алаң рейдтік іс-шарасы өтті. Мақсаты балалардың жазға демалыс кезіндегі қауіпсіздігін сақтау. Профилактикалық жұмыстар жаз мезгілі басталғалы ұдайы жүргізіліп келеді. Сюжетте толығырақ. Бүгінде көпқабатты үйлердің терезесінен балалардың құлап кету деректері жиілеп кетті. Төтеншеліктердің айтуынша қауіпсіз алаң акциясы балалар қауіпсіздігі мәселесіне ата-аналардың назарын аудартуға бағытталған. Мақсаты балалардың терезеден құлап кетуінің алдын алу. Қазіргі таңда осал топтағы отбасылардың үйлеріне 50-ге жоқ терезелердің бұғаттағыштары қондырылды. Атап айтқанда жыл басынан бері 3 жылдың ішінде 24 бала терезеден құлап кету фактісі орын алды. Осындай акциялар жиі өткізіліп тұрса, ата-аналар балалар қауіпсіздігіне баса назар аударар еді, дейді қала тұрғындары. Балалардың қауіпсіздігі бірінші орында болу қажет деп ойлаймын. Сол себепті әрбір ата-ана ең алдымен терезе тор мен бұғаттаушты орнатуы тиіс. Өйткені балалардың әр қимылын қадағалап отыру мүмкін емес. Ата-аналарға қауіпсіздікті еске салып отыратын осындай іс-шаралар жиі өткізіліп тұру қажет. Қазіргі уақытта ішкі істер органдары тарапынан ата-аналарға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 140-141 бабына сәйкес хаттама толтырылған. Осы орайда төтеншеліктер үндеу жолдады. Балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыздар. Ашық терезеге, ашық терезенің алдына балаларыңызды отырмаңыздар. Шама келсе, терезелеріңізге бекіткіштер мен бұғаттағыштарды қондыруды ескертеміз. Айта кетсек, жыл басынан бері Батыс Қазақстан облысында көп қабатты үйлердің терезесінен 9 бала құлап кеткен. Олардың біреуінің өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Исқалиев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.